Баршаңызға қайырлы күн! Бүгін біз Бөргүліктегі демалыс орнына келіп қалдық. Демалыс орнының атауын сіздерге ютубқа жазып кетемін. Бұл жерде біз осындай коттедж жалдадық 150 мың теңгеге. Ішінде барлығы бар, төрт спальный бар және де мына жерде тапчан бар, отыратын жер, мына жақта ошақтары бар, яғни ошақ, газ бар, холодильник бар және де мына жерде шашлык пісіретін жерлер бар, екі ошақ бар. Үлкен қонақ күткенге өте ыңғайлы. Және де екі тереңдігі 2 метрлік бассейн бар және детский бассейн бар. Ал енді ішке кіріп көрейік. Мына жақта екінші демалатын орын бар, яғни мына коттедж екіге бөлінген: бер жағы және де ар жағымен кіретін болып бөлінеді. Бер жағында біз, яғни төрт бөлмесі бар осындай не бар, коттедж бар. Мына жерде кухнясы және де телевизор, караоке бар, отыратын жер бар және де мына жерде холодильник, морозильнигімен бар. Мына жақта лестница, ол жаққа кейіннен шыға береміз. Так, мына жердің кілті қайда? Мына іште де бір бассейн бар. Мына стульчиктер біз кішкентай балдар мына жаққа кіріп кетпесін деп, өзіміз далада жүргенде кіріп кетпесін деп қойып қойдық. Мына жақта да бассейн тоже. Ау, мына жақта туалеті бар екен. Аяла, кір, кел. Мына жақпен сыртқа шығып кетесіздер. Сыртқа шығып, мына неден, лестницамен мына астыға түсіп кетсеңіздер болады. Астында стадион бар, демалатын жерлер бар, футбольный площадка бар. Астында, өзен жағасында отырып демалсаңыздар да болады. Мына немен, бассейннен былай кіріп кетіп жүр, қызым. Қазір баняға кіріп кетсеңіздер болады, банясы бар. Мына жақта душевойы бар екен. И мына жақта PlayStation, балалар ойнағанға PlayStation бөлме бар. Мына жақпен шығып кетеміз. Ал енді екінші этаждағы спальняларды көреміз. Бұл жер жаңадан ашылғаннан кейін барлық жерлері тап таза, жап жаңа. Аты Вайп Палас Бөргүлік деп аталады ма, солай айтып кетті. Мына жақта номер бірінші спальный. Терезеден бассейн көрінеді есікті алды. И телевизоры бар, спальный бар және мына жақта душ, туалеті бар. Барлық спальнялар почти сондай. Мына жақта да бір спальный бар. Қазір, қызым, көрсете салайын видеоға. Тоже бір спальный, номер екінші спальный бұл. Мына жақта номер үшінші спальный и мына жақта номер төртінші спальный бар, тоже телевизормен әрқайсысына, душ, туалетімен. Жүр, қызым, төбеге шығамыз. Келе ғой. Былай біз тағы да төбеге шығамыз. Бұл жақпен енді шығып көріп жатырмық енді. Жүр, шыға ғой. Ыстық екен бұл жақ. Ай. Вау, күшті екен мына жақ. Салқын екен. Мына терезенің іш жағы ыстық екен. Так. Төбеден тауды тамашалай берсеңіздер болады екен. Мә, таза ауа екен. Күшті екен ауасы прям. Қаладан шаршап Келген болсаңыздар, осы жаққа келіп демалуға стоит екен. Мынау бірінші мына жерден бөліп қойған себебі, мынау бірінші коттедждің осы жақ территориясы екен да, ал ар жақ екінші коттедждің территориясы екен. Екеуін шығатын жері екі бөлек екен. Керемет. Виді осындай екен. Кішкене светтің бәрі жанады. Дискотека жасасаңыздар да болады. Күшті демалыс болып жатыр.